Aziz dostlar, Karakalpakstan telekanalında siz kütken. Ауа, ауа, сізге айтып атырмын. Хам күлкі құмар тамаша көйлерге арналған Әзілкеш көрсетуі. Бүгінгі көрсетуіңізде. Әй, яқшы, өзеріңіз көр боласыз. Демек, әзір, Әзілкеш. Күтіп алын, Юмырбек. Рахмет, рахмет, рахмет. Үш ай қысыменен кімнің қандай ауқат шеген бәхір де білесен дейді. Бәхір оян ұпаслы. Оян ұпаслы дейміз, бірақ негедір ұйқын келе береді. Ассаламу алейкум. Қарақалпақстан телеканалында Әзілкеш көрсетуі. Студияда біздер, тамаша қылып отырған сіздер, демек біз бастаймыз. Әркім әр жерде отырады. Мысалы, бірінші оп мінгерлер Дамастың алдында отырады. Сыймай қалғандар айланып отырады. Енді газельге сыймай қалғандар кондуктордың стульчигінде отырады. Ақылықлар атасының алдында отырады. Атасы пештің қуысында отырады. Биталафлар көшенің басында отырады. Бойдақлар медколледждің алдында отырады. Енді хаялдан көбірек ақша тауып басаса, еркектің басында отырады. Ал сол еркек хаялының айтқан жеріне отырады. Бірақ жақсы кеулер демалды қалегерлер Әзілкеш көрсетуін көріп отырады. Демек біз кеулерді қосаймыз, Әзілкеш көрсетуін бастаймыз. Рахмет. Сонда сіздер бастаймыз дегеннен кейін қалай біз жақсы деп айтамыз? Әлбетте бастаймыз. Елімізде бәхір маусымы басталып жатыр. Бәхір өзі байрамларға толы маусым. Мысалы, бәхір келуіменен бірінші байрам басталады, Наурыз байрам, иә? Я, одан алдын байрам бар ма? 8 март, ұмытып кете береміз. Біз өз еркектер сондайда 8 мартты ұмытып кете береміз. Мысалы, әр байрамға әр қыл таялық көреміз, бірақ 8 март бірден кеп қала береді да, біз еркектер ұмытып кете береміз да. Рас. Бірақ бұл деген сөз біз жаман көреміз деген сөз емес. Біз барлық еркектер, негізі барлық еркектер 8 март байрамын жақсы көреді. Себебі 8 мартта хаялдарымыздың кепияты жүдә жақсы болады да. Шаңырақта қыз перзент дүнияға келсе, оның атын қоятын болсақ, мысалы, гүллердің атлары қойылады көбірек, иә? Гүллер, миуа ағаштар, мысалы, лала гүл, роза, миуа гүл, алма гүл, анар гүл. Қарап тұрсаң, бәрі миуелер, гүллердің атлары да. Яғни үйде қыз туылса, ботаника кітапта кел дейді екен да. Ботаника кел, бір шеттен деп айтты. Ал ер бала туылса қалай болады? Ер бала туылса, зоология кітапта кел дейді екен да. Атлар жинап қойпаң, еркеклерім. Мысалы, Арсланбай, Бөрібай, Қошқарбай, Бүркітбай. Қара? Кеуліңе келеді да енді. Яқшы, бұл енді гүллер, хайуанлар деп атырмыз ғой. Мысалы, метал, тастардың атлары. Қыз туылса, қымбат металлар. Алтын гүл, Гүмсай, Мервет, Маржан, қымбат деген атлар қойлады. Қымбат бақалы металлар. Ал еркек туылса не? Арзан металлар. Полат, Темірбай, бірден тат басып қалатын да, мысалы. Құдайға шүкір елді қорғасын деген ат жоқ екен да. Бала өмір гүлі дейді, гүлге түбек керек. Құрметті еркектер, аялдарыңызға гүллер сауға етін. Ендігі рубрикамыз бала тілі пал деп аталады. Атың кім? Алтынай. Алтынай, үлкейгенде кім боласың? Доктор боламын. Доктор болу үшін не қылу керек? Укол салу керек. Алтынай, егер апаңның туған күні болса, не сауға бересің? Тауар әкеп беремін. Ауқат пісіру үшін не қылу керек? Стабақларды жуу керек, сасып кетеді болмаса, стабақ жуылмаса. Атың кім? Жахангер. Жахангер, неше жасасаң? 6 жаста мен. Жахангер үлкейгенде кім боласың? Солдат. Солдат не қылады ол? Қоқырайды, үйреттерді, ашпасақ үйренеді, тайгер болады, парашют етеді. Сен үйің қайерде? Бірінші дисаптан шығасың, оңға боласың, салбаба шепке боласың, түздіп, қатты салмағы мінесің, оңға боласың. Бірінші тұрған жер екі, бірінші бірінші сен кіресің. Ақи, қарамен. Сен папаң неше жаста? 6. Яқшы, мама неше жаста? 5 жаста. Неге итлер сөйлей алмайды? Ола, ху-ху, дейді. Ақша табу үшін не ол керек? Ақша табу үшін машиналарға керек. Адамдар ақша береді, такси, жеге апару үшін ақша береді, жеге апарсаң. Ол ақша не аламыз қолы? Жет алады адамлар. Егер сен телевизордан шықсаң, не деп сөйлесең?
Мен солдат деп айтаман. А енді телевизордан түріңді көруге болады. Дауысты естуге болады. Егер телевизордан иісті де сезуге болатын болғанда, қазір сіздердің телевизорыңыздан жағымды әтірдің иісі шығар еді. Себебі бүгінгі мейманымыз әлбетте қыз бала. Мінекей студиямызда диван бар, диванға келетін мейман бар. Ендігі нәубет мейман менен сөйбет. Келесі мейманымыз Нұхал сыйлығы лауреаты. Ардақлау 2014 сыйлығы иесі. Қарақалпақстан Республикасына қызмет көрсеткен артист Сарвиназ Андахулова. Кешіресіздер, енді білесіз, Сарвиназ өзі театрда жұмыс істегеннен кейін анау мынау шапалақ үшін келе бермейді. Сол үшін бір енді сәл іркіліп жатқан шығар. Қыз бала бәрібір қанша айтқанмен, демек бір қаттылау шапалақтармен. Және де студиямызға Сарвиназ Андахулова. Ассалаумалейкум. Уалейкумассалам. Қош келіпсіз. Рахмет. Сәл кешіктірдім, а? Я, сіз кешікпедіңіз. Біз сәл ертерек бастап қойған екенбіз, а? Ал Юмурбек, көрсетуіңіз оң болсын, құтлы болсын. Табыстар тілейміз. Міне көріп отырсыз, әстен-әстен сол көрсетулеріңізді. Табыстар тілейміз сізге. Рахмет. Сарвиназ, енді елестірмейсіз. Үйге қонақ келгенде көп айтылатын сөз да енді. Елестірмейсіз, сәл жайрап отырып еді. Аяз жан жоқ, мен асығыслауман. Көп отырмаймын. Сондай ма? Рахмет. Мынандай бір ырым бар ғой, біз ырымшылық халықпыз ғой. Қыз баланы төрге өткерсең, байысың дейді ғой. Сенесіз бе? Дұрыс айтады. Өзі мен барған жерлердің хәммесі байып отыр. Сондай ма? Онда төрлетеміз, мінекей диван бар, рахмет. Сарвиназ Андахулова. Сарвиназ, кейпиятлар қалай? Кейпиятлар жоғары дәрежеде. Жоғары дәрежеде. Кеше мінекей халықаралық 8 март Аял қыздар байрамы болды, құттықтаймыз. Рахмет. Қалай білсем, мінекей Наурыз байрамы келе жатыр деген, байрамдар құтты болсын. Рахмет, рахмет. Енді мінекей сонша байрамдардың қабатында келіп отырсыз, енді бір қандай сауға алуды қалайсыз? Мен бе? Енді мен сіздерден ана сауғаны алып бере қойын деп айта алмаймын. Қандай шын кеулден құттықласа, соның өзі үлкен сауға. Демек, құттықлағаны өзі үлкен сауға. Ау. Қандай? Қандай кемтар енді, бір мен па, аз бұқыра. Алло, Қуаныш, сауға алып қоймадыңыз ба өлі? Шарт емес, өзім ебіліп атпам яқтан. Алмақ қойын, ақшасын алып қойын. Сарвиназ, онда шын кеуілден барлық байрамлармен құттықтаймыз. Рахмет. Рахмет, үлкен сауға, шапала, қошеметтер. Рахмет, рахмет. Енді, негізі, Аял қыздардың несібесі күшілді. Шаңырақ құрсы да, тайын жайға келіп атты, анау керек, мұнау керек деп басын қатырады. Қандай, несібесі күшілі? Мысалы, Аял қыздардың халықаралық Аял қыздар байрамы деген байрамыз бар. Бізді әуезіктеміз да сілерге да, Аял. Енді неге халықаралық еркектер күні деген байрам жоқ екен да? Сарвиназ, қалай ойласаң, егер халықаралық еркектер күні бар болғанда, ол қайсы күнге қойылған болар еді? Менімше халықаралық еркектер күнін сол 30-шы я 31-ші февральға қойса дұрыге болады деп ойлаймын. Енді менің пікірім, енді дұрыс шығар енді, сіздер өзі сөйтіп ойлайсыз. Халықаралық еркектер күні бұл 9-шы март деп ойлаймын. 9-шы март. Бір-біріне оң болсын айтып, қалай аман сен тарқаттың ба 8-ші мартта деп. Қиналып қалмадың ба деп. Сонда енді енді давам етеміз. Сарвиназ, 8 мартта гүл қымбат дейді. Қызлар гүл жақсы көреді, гүл қымбат кетеді. Ал не үшін 14 январда бритва, ямаса сағат, я галстук қымбатмайды? Қайрам, енді қызлар еркектерден көре, жігіттерден көре бір 2-3 текше жоғары болса керек та, иә? Қадірлі дейді. Қадірлі, ауа. Сіздер расында да қымбатлысыз. Сіздердің қымбатлы екеніңіздің дәлелі, мысалы, сіздердің киімдеріңіз қандай қымбат, сіздердің тағыншақларыңыз қымбат. Енді қалың малды айтпай қояйық. Бұл мәселе растанан қымбатлар, қандай жарасымды, қымбатлысыз да. Енді қыз бала болу ансат емес, қадірлі болғаннан кейін енді қадірлі болып жүру керек. Мысалы, бір тойға баратын болса, мерекеге баратын болса, бір 2 сағат айнаның алдында сурет соғасыздар бар ғой. Енді ол апуайы қыздар да, мен қуанамын бір кездер да. Еркек енді деп десең де кете бересің ғой енді. Апуайы қыз баланың өзі той мерекеге бару үшін 2 сағат айнаның алдында сурет соғады. Ал сіз енді сахнаға, халықтың алдына көбірек шығасыз. Енді сіздер қанша уақыт, күніне неше сағат уақыт айнаның алдында өтеді?
Сол сахнага чыга турган болсак, той мерекеге бара турган болсак, бул жерде болсо 1 саат жетеди. Сындай ма? Сүрөт салуумузга 1 саат убакыт жетеди. Сен энди кыялыңыз кой, кандай калеген сүрөт. Энди биздер ар күнү сол сүрөт сала бергенден кийин биздер эмне дейди? Немиз асып кеткенде маман болуп кеткен. Биз ооба, сондай сол дарежеде бирден бир сызганыбыздан сызылып кете берет. Сындай ма? Аны өшүрүп кайтадан жаңагы не кылып отурмайбыз да. Сол энди профессионал кәсибиңиздин маманы болуп кеткенсиз ба? Тажрибеңиз күчөйүп кеткен да. Рахмат. Онда энди биз мына студиябыздын декорациясына бир сүрөт салуу керек болсо, онда сизди чакырабыз онда. Болду. Албетте. Рахмат. Кыз балдар үйдөн чыгатын болсо, сал эркилеңкиреп чыгады. Мисалы, Еркектин мына азыр жакылдадымбыз 5 мүнөттөн үйгө бараман деген сөзү аялдардын мына азыр 5 мүнөттөн чыгаман деген менен тең экен да экөө. Ишин кеч чыгат, алар эмне кылады өзү иште? Энди бөпөлөрүн жана кийимлерин жайгаштырып чыгайын дейди, эмесе светущийнин газ өчтүмө. Мисалы мен өзүмдө да ол нерсе болот, асыгып чыккан убактыларымда подъезден чыккан убактымда кайтадан көтөрүлүп светти өшүрдүм ба, эмесе эсикти илдим ба, сону кайтадан текшерип өзүмдө да болот. Сол мынакей такси келген убактыда эмне 5 мүнөт бол, 5 мүнөт калды, азыр 5 мүнөттөн түшөйүн мен, эмесе жумуштан тез келмесең бе десе, азыр мына 5 мүнөттөн жолдомон деп сондай баханаларды кылабыз. Жагдай сырларыбызды ачып койдук. Бизге кайтадан кайткан убакта светлер, газдер өшүрүлдү ме, өткүч суурулду ма деп изге кайткандан кийин жанагы журнал бар чыгар эми. Эмесе өшүрүлдү деп кол коюп кийин чыгарып чыгарсыз э. Ооба. Рахмат. Сиз халкка белгилүү мынакей эми биледи, Сарназ Анакулова халкка белгилүү шипакер эмессиз сиз. Бирок шипакерди арзуу кылганмын. А, сындай ма? Мен тап ичинен түшкөн экенмин. Сиз мынакей халкка белгилүү шипакер эмессиз. Сиз эмне үчүн шипакер болмадыңыз? Химиядан сабатым жетпеди. Мына туура кайтты. Ода. Мектепте эң көп айтылатын, хамме билсе керек, мектепте хамме биле турган эки катар кошук бар. Химия кыйын, ашыдым мен. Ашса. Ашса мен мугалимге сыйын. Сармасыз театр актрисасы, кала бирде кошукчу, эмнеге көплөгөн кинофильмдерде ойномагансыз? Эмне үчүн ойномагансыз? Мурат этпейт. Мурат этпейт. Энди эмне кино режиссерлери, сценаристлерибиз көрүп отурган болсо, эми кыз бала өзүнө өзү мен ойнойюн деп айта албайт экен, ошон үчүн мурат этсеңиз, албетте барасыз го, э? Албетте барабыз. Жакшы, жана бир суроо, кандай рөлдү ойноо бир арманыңыз, бир ниетиңиз? Сахнада ма, фильмде ма? Сахнада, фильмде, фарқы жок, кандай рөлдү ойноо? Энди менин өзүмдүн арман эте турган, арзуу этип отурган роллерим сол классик чыгармаларынан, мисалы Дездемона, Ромео Джульетта да Джульетта, өзүбүздүн тарыхый шахс Кумар ананын роллерин. Себептен кулагына тийсе режиссерлордун бир мурат этип калады. Бир суткада 24 саат бар. 24 саат, сол 24 сааттын кайсы убактылары сизге көбүрөөк унайды? Эң катты жакшы көрө турган убактым 00:00-дан азанга 10:00-га дейин. Уйкулайтын убакыт, э? Дем алатын убакыт. Уйкулайтын убакыт. Бир тыныч, э? Телефондорду өчүрүп дегендей, э? Эң соңку окуган китабыңыз? Эң соңку окуган китабым Уткыр Хашимовдун Эки эшик арасы китабын окудум. Эки эшиктин арасында эмне бар экен? Айна, терезе? Эки эшиктин арасында. Энди бул сондай роман үлкен не эки эшиктин арасында көп нерселер бар экен. Жүдө эм ажайып жакшы китап. Өзүңүзгө бир нерсе ала аласыз деген. Рахмат. Эки эшик арасы. Жакшы, энди мен бир болжоо кабилетим бар аз гана. Сиздин эң соңку окуганыңыз эки эшик арасы болсо, сиздин биринчи окуган китабыңызды айтып берейин ба мен? Айтыңыз. Алппе. Кыстадым го, э? Ого, юмурек билет экен. Сизге көбүрөөк сахнада роль ойнаган унай ма, эки кошук айткан унай ма? Роль ойнаган. Экөө да, бирок эмне? Мисалы, роль ойносом, бир башка адам менен жасайм анда, башка адам болуп жасайм анда. Сол образдын ичине кирип. Сол образдын ичине кирип, сол убакта, мисалы, 1.5-2 саат спектакль давам эте турган болсо, мен башка адам болуп жасайм анда. Экөө да унайт. Экөө да унайт. Мен бирөөнү айтайын ба? Дұрыс, экөө да унаса. Энди билебиз, мисалы, бир 2 жыл бурун Түркмөнстан Республикасына барган убакта бир үлкен фестивалда дем бермести айткансыз. Да үлкен бир 3000 адамлык зал ордунан туруп шапалак урду дейди, биздер эстик, даусун эстик сыяктап отурбай калабы телевизордон. Сол дем бермести бир
жан ауызды бір естісек. Ұшырдымсың қарқысымды, еш бір жерде тұрарым жоқ. Хәсіретпенен бұл құсымды, тұтпағанша қарарым жоқ. Zeram dembemizki şapalak kuramız endi. Ya bir ajayıp zor boldu. Endi waqtımız tığız qanaqa endi tinglap otura bilsek de men teatr aktrisası sıfatında sizden bir ötünç etemiz. Men tamaşa güler var. Bir bizge bir obraz körsetip bere alasız pa? Misalı bir uyalçaq qızın obrazını körsete alasız pa? Qoş uyalamın. Uyalatır. Ya şimdi yine bir kırsık münezle bir ırsak bir sonday bir kızın obrazını kursalas mı? Koya hoş buldu yine. Ya uyalşak, aşuşak, ırsak, yine ne layık, yine ne layık. Haytik. Ne gülüs? Rast koy yine. Ha. Acayip, acayip. Ne gülü var mı? Ben kısım kaldım rast. Sarnaz, yine sizge Jene bir şartımız var. Ata hazil geçip oğandan bir ömrinizde bir kızık waqiya ma, bir ya hazil anekdot aytıp beresiz be? Bir jağınan aşumam keled, bir jağınan külgümam keledi. Sahnada uyqulap qalganım. Sizler qattırau şapalak urup oturup, azı uyqulap qaladı dedi. Neге бизге мейман болып келип отырсыз? Рахмет, кымбатлы вақтыңызды, мына репетицияларды қойып, біраз ғана уақыт ажыратып келген үшін рахмет. Сізге бір сауғамыз бар. Ау, солай ма? Сауға бересіздер ме? Сауғада береміз. Енді сіз сауған бермесе алдын сізге сұрау, сиқырға, ажайбатқа сенесіз бе? Сенемін. Сенесіз бе? Онда сенсеңіз, біз әзілкеш көрсетуі жамаат атынан сізге сиқырлы Мына жерде тұрттым неке? Сиқырлы, көрінбей тұрған білезік. Ой. Неге? Қолыңызға тағып қоямыз неге? Қандай сұлу. Қандай ажайып. Ләйім, сіз сиқырлы жүзік әумет алып келсін. А, сиқырлы білезік, білезік. Рахмет, рахмет. Жүзікті ойлап қойған, рахмет. Бұны шешпен, шешсеңіз таба алмай қаласыз, көрінбейді да ол. Сауға көрінбейтін сауға, көрінетінін сауға тайлап қойғанбыз. Демек біз Республикамызға қызмет көрсеткен артист Сарназ Анақұлова гүл. Сарназ. Рахмет. Бұл расында да маған ба? Расында сізге. Енді біз букет гүл беруден ойладық, бір жарасы тұрады, бірақ ертең ол енді уақытым өтуімен. А бұл біз ертең талап етеміз, бір жылдан кейін және мейман боласыз, сол уақытта мына гүлді алып келесіз. Мына расында да болжау қабілетіңіз дұрыс екен. Мен осындай гүлдерді жүде жақсы көремін. Хазілкеш көрсетуінің 10 жылдығында да менің осы гүлім Құдайға үлкен терек болып, сіздер алып келіңіз. Біз тілектеспіз. Гүлге қоймаймын, біз ұмытып кетуіміз. Жақындау қойдық. Сондай болжау қабілетім бар. Мейман болып келген үшін рахмет. Сарназ. Юмурбек, менің осы өз кезегімде не қыл дейді? Рахметімді айтпақшы маған. Рахмет. Юмурбек, міне бүгін көрсетуіңізге мені мұрат еткеніңіз үшін көп-көп мінетаршылығымды білдіремін сізге. Рахмет. Сіздің көрсетуіңізге мен жақсы тілекілер тілеймін. Ләйім рауажлана берсін. Рахмет. Табыслар тілеймін. Рахмет. Бұл көрсету міне кеуіл кейпиятымызды көтерді. Мен ойлаймын, мына экран алдында отырған тамашагерлеріміздің де кеуілдеріне қонымлы болды, мақұл болды деп ойлаймын. Ләйім, сіздерге табыстар тілейміз. Рахмет, рахмет. Бүгінгі көрсетуіміздің мейманы республикамызға қызмет көрсеткен артистка Сарназ Анақұлова еді. Рахмет. Сарназ, күлкі тірі жанзаттар арасында тек қана адамзатқа ғана берілген жаратылыстың әжайып сыйы екен. Демек, сондай әжайып сыйдан үнемді пайдаланып, әр күні күліп жүрейік. Дыққатланшы рахмет, үстіне әзілкеш көрсетуінің әлбеттегі санына жұмақ жасаймыз.